Ақыры мен мұндамын. Бұл үй менің балалық шағымның ең тәтті естелігі. Бейне бір ертегі әлеміне еніп кеткендеймін. Дәл осы баспалдақ естеріңізде ме? Кевиннің шанамен сырғанайтын сәті көз алдыма келіп тұр. Қабырғалар сөйлей алса, қаншама қызықты оқиғаларды баяндап берер еді. Нағыз жаңа жылдық атмосфера мен жылулық дәл осы бөлмеде сезіледі. Бұл жерден әлі күнге дейін сол бір балалық шақтың және пиццаның иісі шығып тұрғандай. Ал мына үстелде дым білмес ұрыларға қарсы ең маңызды стратегиялық жоспарлар құрылған. Бұл ата анасының бөлмесі ғой. Кинода Кевин осы төсекте секіріп, попкорн жеп, мәз болып еді. Ғажап естеліктер. Нью-Йорктың қысы суық болғанымен, жүрегіме ерекше жылу сыйлайды. Кейде ең маңызды нәрселерді түсіну үшін осылай оңаша қалып, ойлану керек екен. Сау бол, балалық шағымның тәтті естелігі! Жаңа жылдарыңызбен, достар! Армандар орындалады.